иә табиғи апаттан сақтасын түркиядағы зілзаладан соң істісі жоғалған қазақстандықтар туралы ақпарат түскен жоқ бұл туралы сыртқы істер министрлігі хабарлады дипломаттар жергілікті билікпен байланыста және қаза тапқандар мен зардап шеккендердің тізімін мұқият тексеріп келеді ал жер сілкінісі кезінде хатай өлкесінің антакия қаласындағы үйінді асынан құтқарылған отандасымыз Сабина, жағдайы қалыпты қолына операция жасалған ол әлі де жатыр дәрігерлердің бақылауында апат аймағында тұратын 1200-де қазақстандық министрлікке өтініш жазған жүргізілген жұмыстар нәтижесінде дүмпу болған жерлерден 200-ге жуық отандасымыз анкара мен Стамбулға жіберілген қауіпсіз жерге орналастыру үшін консулдықтан автобустар ұйымдастырылды